бүгін балам мында ғой. Ана боқтаған кезде шығырған кезде. Оның бәрі өтіп кетті ғой деді. Ойнамаған жерде осындай бір отырыс болады деп ойлаған жоқпын енді. Жаңа біз негізі Айсұлтан туған күн деп ойладым шын негізінде ше. Мындай қарашасы не деген ойыма келген жоқ. Сюрприз сәкен деген қатты құдайке немересін туған күн деп немересін туған күн деп енді шындап не қылсақ енді басқа құдаларды да басын қосатын едік қой енді үлкен балалар өздері ұйымдастырып енді осы жерде отырайық қайраттың да отырысы бар екен несі бар екен менікі де сол мен бүгінгі ұйымдастырған отырыстарыма көпке көп рахмет осындай жақсы отырыстар көп бола берсін тек қана жақсылықта амандықта кездесейік денсаулық болсын барлықтарыңа сол денсаулықтың арқасында ойнап күліп жүре берейік мына көзге көрінген бала шаға аман болсын немере аман болсын солардың қызығына тоймай жүре берейік аман болайық әрқашанда енді сыйлық жасап жатсыңдар сыйлықтарыңа көптен көп рахмет мен енді қазір мына кредитті төлемейінше еш жаққа да барғым да келмейді қайратқа всегда айтамын қарыздан құтылмайынша ешқайда бармай ақ қояйықшы қоя отырайықшы ұзайықшы деп ойға есіме отырамын осы бір кредиттен құтылып алайықшы бүгін бар ертең жоқ дүние дейді ғой Өзіміздің тірісінде қайта бізге ойыншық пен баклажка осы бір кредиттен енді айбарды бөліп шығарамыз деп ана жақтың несін жөндейміз үйін жөндеп берейік сөйтіп көмейік деген кәдімгідей қарызға кіріп кетті сол енді соны кредит алып балам енді сол көзіміздің тірісінде енді балалардың соның бәрін жағдайын жасап не қылайық деп әйтеуір жүгіріп жатырмыз ертең алай құлай болып кетсек те артымызда осы кредит қарыз болмас екен қалып қалмас екен деп жатсам тұрсам соны ойлаймын сондықтан да ой жанымды жеп жүгіріп жүргеніміз құжай бартындай дұрыс қой дұрыс жоқ енді құртқана емес қой енді базар бағдарламаны не қылсам деп әйтеуір ақшаның басын құрастырып қайрат айтып қояды сен ақшаны не істеп жатсың қай жаққа не қылып жатсың айырбастаған ақшаң қайда деп тексереді жұрт мен айтамын тексеремін төркініме беріп жатырмын басын құрастырып әйтеуір товар алып не қылып кішкене болса да осылардың несі қарыздары жабылып кішкене сауда болып неғылса екен деп жүгіріп жүрмін құдайға тәуба осы балаларымның осы біздің үйімізді неғып отыр енді басында айдарға да айтып едім осы магазинді неғылмай ақ қойшы деп едім ол да қоймады мама істеймін деп әй жассыңдар кішкене ойна күліңдер көбірек неғылыңдар магазиннен енді ары бері шыққаның да қиын неғылған соң бар күшіңді салу керек та магазинге енді сол қол аяқтарына күш қуат берсін осыны істейтін денсаулық сабырлық берсін әрқашанда сабырлы болыңдар халықпен араласып сөйлесе біліңдер халық болғаннан кейін әйтеуір халықпен жұмыс істегенің өте енді қиын енді халыққа жақпайсың біреуге былай айтып жатса біреу былай айтып жатады
өте қалыпқа жағы өте қиын. Қазір бетіне жақсы сөйлеп тұрып артынан бірталай сөз айтып кетеді. Үндемеген үлкен бәледен құтылады деп үндемей сөйлегенмен сөйлей берсін, басында ауыртып, нервіңді ауыртып, көп нервілерін неғыла бермейін деп. Осы магазинде елмен не қылып, анам сөзіне, мына сөзіне нервілерімді жұқарып кетті. Сол әлі балашаға, әлі немере ортада өсіріп, соларды өндіріп, не қылатындай әлі не керек. Құдай жат күтерген әлі алда ғой бәрі. Әлі солардың бәріне не керек, сабырлық керек, жақсы мінез керек, солармен қалай тіл табысып сөйлесе салатындай. Енді біреуге қарап түкір, біреуге қарап шүкір деп Құдайға тауба, шүкір балаларым да, келіндерім де. Рахмет, шүкір. Енді сол айтамыз да кейде. Ана болмай қалды, мынау болмай қалды, мынау дұрыс болмай қалды деген кейде сөзге кеп қаламыз енді. Жамандығымыздан айтпаймыз осы сендерге. Өнеге болсын деп өзіміздің көрген тәрбиелерімізді сендерге қалдырғымыз келеді сондай артымыздан еріп жүрген. Біздің ауылда енді Құдайға тауба енді көрші болып отырған талай неғын адамдар біледі ғой енді. Біраз білмесе де бірталай адам біледі біздің қалай еңбек етіп қандай неғанымызды қайықта тұрып қай уақытта жатып жатқанымызды да бірталай ел біледі осы не істеп не қылуға жатқанымызды. Сол әйтеуір осы еңбектің арқасында ешкім бізге мысалы өзімнің әпкем де отыр, кім болса да мысалы әпкемдер де енді әйтеуір бір келіп енді қалай айтсам өзінің бір көмегі болып не қылмаса мысалы ақшалай қаржылай бір адам ешкім көмек беріп көрген емес. Ата енеден ешқандай өзіміз ешкімнен неден бауырдан ешқандай нелерден біз не көрген жоқпыз. Әйтеуір қолдарынан келгенше серікбай байқұста осы үйді жөндер кезде анау қолдың астындағы тасқа дейін байқұс тазалап білемін оны талай не қылып еді талай сол келіп есіктің алдында жинап анау мынаусын келіп әйтеуір демалысында келіп істеп беріп кетуші еді оның да қазір денсаулығы болмай қалды. Енді шамамыз келгенше бәріне көмектескіміз де келеді. Көмектестік те мысалға бұл емес өзіміздің бауырлар емес айдаладағы елдерге де көмектестік. Енді жаман жақсы бергенін айтады, жақсы көргенін айтады деп кейде енді өзімнің басына тиген кезде енді сондай аузымыздан шығып кетеді енді міндет қылғандай деп енді сол көрсеткен жаңа алла көріп тұр ғой енді сол неғанымыз енді мына балаларымызға не болсын сауабы тисін олардың өсіп өнсін балаларым главный денсаулық келсін. Әлбіңізді енді аяғы ауыр қол аяғы болмасын бауыр болмасын қазір тоқтай қалса ғой содағы бөлініп қалды беріңіз ғой бәріне де сол тек жақсылық әйтеуір тек біз сендерді жақсы болса екен аман болса екен сендердің тек қана жақсылықтарыңды ғана көргіміз келеді. Пауза жаса, еріңіз поздравить етейін. Қандай. Ойыңды жинақтай бер деп қой.